осындай жиындар Ақсәуле жылда өтеді, әкімдер дайындықтарын пысықтасын десе де нәтиже жоқ. Баяғы жартас, сол жартас. Ал кейбір адамдар үкіметке емес, өздеріне сеніп отыр екен. Мәселен, Ақтөбе облысында малдың тезегінен газ шығарып, онымен бүкіл ауылды қамтамасыз ете алатын адамдар тұрады. Шалқар ауданында тұтас бір ауыл биогазбен үйді жылытуға көшуі мүмкін. Шілікті ауылының тұрғындары Дәулетхан Шойтанов пен Құттыбай Ибрагимов төрт түліктің тезегінен метан газын өндіру үшін екі жылда еңбектеніпті. Нәтижесінде үйлерін сол табиғи газбен қыс бойы жылытып, ал жыл 12 ай астамағын осы тегін газбен жасайтын дәрежеге жеткен. Инновацияны айдаладан емес, аяқ астындағы тезектен тапқан ақтөбеліктер туралы Бақыт Рахметова әңгімелеп береді. Дәулетхан Шойтановтың бұл жаңалығы әуелі ауылдастарының түсінбеушілігін туғызған. Екі жыл бұрын оны тіпті мазақ еткендерде болыпты. Бірақ өз ойын іске асыру үшін ол талмай ізденіп еңбектенген. Міне қазір енді Дәулетханның отбасында үй жылыту, көгілдір отынға ас әзірлеу секілді нәрселер еш қиындық туғызбайды. Енді ол мұндай жетістікке ауылдастарының да қол жеткізгенін қалап отыр. Қанша аймақтар, шалғай жатқан аудандар, ауылдар газсыз отыр. Көгілдір отынсыз қол жетпей отыр. Соған енді мемлекет тарапынан қолдау болып, осында биогазының арнайы қондырғысын шығаратын бір өнеркәс басшылығы дейінді. Тек адамдар алады, қажетті пайдаланады, тек ішінде навоз тезек салып, малын тезегін үйлерінде пайдаланады. Расында да малдың тезегіне метан газын өндіру үшін көп нәрсенің қажеті жоқ. Үлкен цистернаға тезекті жартылай салып, үстіне су құйып, қақпағын бір айға тарс жауып тастау керек. Сонан кейін газ бөлінеді. Алынған сол метанмен үйді тура бір жыл бойы жылытуға болады. Бұл әдістің тиімділігіне көз жеткізген Дәулетханның ауылдастары да енді отын тасып, от жағудан бас тартып отыр. Олардың да биогазға көшкісі келеді. Бүкіл ауылды осы газбен қамтамасыз ететіндей жағдай істейік, мен қолымнан келген көмегімді көрсетейін, мен жаңағы бірнеше мың куб тық резервуар табуға көмектесейін, енді бұның жобалық сметалық құжаттарын дайындау керек. Шалғай ауылдарға құбырмен таратылатын газға қарағанда бұл биогаз қаржылық жағынан да әлдеқайда тиімді. Сондай ақ үйді жылыту үшін тек малдың тезегінен бөтен күл қоқыстың барлығын қолдануға болады екен. Бұл биогазды енді бүкіл ауылға тарату үшін жұмыстар атқарылып жатыр. Ол үшін арнайы резервуарда әкелінген. Тек бүкіл ауылға құбыр тарту үшін жоба жасау ауыл халқының қолынан келмей тұр. Бақыт Рахметова, Аманжол Айтмағанбетов, 7-ші арна, Ақтөбе облысынан.